бисмиллахи рахманир рахим алхамдулиллахи асхабихи аламин біз Аллахтың мейірімімен осы берекелі жолдау исламдағы төрт ереже атты кітапты еңбекті одан әрі оқуды жалғастырамыз алдыңғы екі сабағымызда біз шейх мұхаммад тамими келтірген бірінші және екінші ережемен танысқан болатынбыз және олардың қысқаша мағынасы бірінші ереже бүгінгі күннің мүшриктері яғни пұтқа табынушылары алға тартатын бірінші олардың күмән шубасы, және бірінші адасушылықтары олар біз Аллах, раббы жаратушы ризық беруші бүкіл нәрсені басқарушы екендігін мойындаймыз растаймыз ендеше біз қалайша көп құдайшыл боламыз деген шүбә болатын және сол сабақта біз осы олардың шүбәларына қарсы келтірілген дәлелдермен танысқан болатынбыз және сол дәлелдер арқылы олардың осы бірінші шүбәсі бұзылған болатын және көп құдайшылықтың бірінші басты қамалы бұзылған болатын бірақ олар соған қоса екінші өздерінің шүбәсін келтіреді ол да болса әлгі біз сұрайтын дұға ететін солардан барып жалбарынатын пұттар әулиелер немесе әруақтар біз оларды аллахқа бізді жақындатсын деп және аллаһтың алдында бізге шапағатшы болсын деп қана сұраймыз деп өздерінің екінші күмәнін келтірген болатын әрі сол күмәнға да жауап шапағаттың иесі тек Аллақ болғандықтан тек одан ғана сұралады және одан басқа Әлде кімнен немесе әлде неден шапағатты сұрау бұл көп құдайшылық ширк болып табылады және шапағат аллаһтың алдында дұрыс болу үшін ол аллахтан сұралады және аллах рұқсат еткеннен кейін ғана орын алады және шапағат жасалатын адамға аллах разы болу керек ал аллах ешқашан мүшриктерге разы болмайды тек мұсылмандарға және мумендерге разы болады және шапағат ететінге де аллах разы болу керек ал осы екі қамал бұзылған соң бүгінгі күннің мүшіриктері алға үшінші өздерінің шүбәсін тартады олар жоғарыда келтірілген аяттар олар пұтқа табынатын мүшіректерге көп құдайшылдарға қатысты түсірілген болатын және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соларға қарсы өзінің дағуатын жүргізген болатын ал біз оларға құлшылық етпейміз ғой біз әулиелерге жалбарынамыз біз пайғамбарларға салиқалы адамдарға олар бізді аллахқа жақындатсын деп жалбарынамыз ендеше осы аяттарды бізге қалай қолдануға болмақ және біз қалайша көп құдайшыл болмақпыз деген өздерінің келесі шүбасын алдыға тартады міне осы олардың үшінші шүбасына жауап ретінде автор аллаһ оны рахымына бөлесін үшінші қағиданы ұсынады ол да болсанаби саллалаху алейхи васалям пайғамбар оған Аллақтың игілігі мен сәлемі болсын түрлі құдайларға құлшылық ететін адамдардың үстінен жеңіске жетті дейді а расулуллoи саллалаху алейхи уассалям деді. олардың арасында періштелерге құлшылық ететіндер пайғамбарлар мен әулиелерге ізгілерге құлшылық ететіндер ағаштар мен тастарға құлшылық ететіндер және күн мен айға құлшылық ететіндер де бар еді аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам олармен соғысты және олардың арасын бөліп ажыратқан жоқ яғни олар әулиелерге пайғамбарларға құлшылық етеді сондықтан да олар мүшірік емес деп айтқан жоқ و ما دليل قوله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة و يكون الدين كُلُّهُ <لِلَّه> Боған, Аллах тагаланы мына сөздері нұсқайды. олар мен ешбір бүлік қалмағанға дейін және дін бүтіндей Аллаға тән болғанға дейін соғысыңдар Әл анфаль сүресі 39-шы аят күн мен айға құлшылық етуге тыйым салынғандығына қатысты аллах тағала былай деді түн мен күндіз және күн мен ай аллаһтың дәлелдерінен күнге де айға да сәжде қылмаңдар оларды жаратқан аллаһқа сәжде қылыңдар егер оған құлшылық қылатын болсаңдар фуссилат сүресі 37 жетінші аят Арбаба әл -ая. Періштелерге құлшылық етуге тыйым салынғандығы туралы Аллах тағала былай деп айтты ол сендерге періштелер мен пайғамбарларды раббы жасап алыңдар деп бұйырмады әли имран сүресі 80 ші аят ودليل الأنبياء قوله تعالى وإذ قال الله يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق пайғамбарларға құлшылық етуге тыйым салынғандығына аллах тағаланың мына сөздері нұсқайды сол уақытта аллах әй мәриямұлла иса адамдарға аллаһты қойып мені әрі анамды екі құдай етіп алыңдар деп сен айттың ба дейді иса о, Аллах, сені пәктеймін айтуыма қақым болмағанды мен қалай айтамын егер айтқан болсам онда сен оны анық білесің сондай ақ менің ішімдегіні сен білесің ал мен сенікін білмеймін өйткені сен шынайы түрде көместерді толық білушісің дейді المايدة سرسة جزء من أيات ودليل الصالحين قوله تعالى أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوصيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه ізгілерге әулиелерге құлшылық етуге тыйым салынғандығына Аллақтағыланың тағаланың былай деп айтқаны нұсқайды олардың сыйынғандарының өздері раббыларына қайсылары жақын боламыз деп құлшылық арқылы ізденеді Әр оның рахметінен үміт етіп азабынан қорқады әл исра сүресі елу жетінші аят ағаштар мен тастарға құлшылық етуге тыйым салынғандығына Аллах тағаланың мына сөздері нұсқайды әлләт пен әл ғұзза туралы ойландыңдар ма және үшінші басқа мәнәт туралы ә сүресі он тоғызыншы жиырмасыншы аят уа хадису әби қала خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خنين ونحن خدساء عهد بكفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم يقال لها ذات أنواط فمررنا بسدرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر إنها السنن قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبون سنن من كان قبلكم абу уақит әл ләйси оған Аллах разы болсын былай деп баяндайтын бірде біз Аллахтың елшісімен саллаллаху алейхи уасалам бірге хунайнға жорыққа шықтық сол кезде біз жуырда ғана күпірліктен бас тартқан әрі енді ғана дінге келген мұсылман едік ал мүшіректерде олар оған өздерінің қаруларын іліп қойып оның алдында өз діни рәсімдерін өткізу үшін жиналатын және оны зәт әнуат деп атайтын бір ағашы бар болатын міне сонда біз әлгі ағаштың жанынан өтіп бара жатқан кезімізде уа аллаһтың елшісі бізге де солардікіндей зәт әнуат жасап беріңізші дедік және аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалям аллаху акбар аллаһ ұлы бұл сендерден бұрынғылардың жолы сендер маған жаным қолында болған мен ант етемін бану исраил исраил ұрпақтары мусаға айтқан сөзді айттыңдар олар оған бізге оларда яғни мүшіректерде болған құдайлардай бір құдай жасап бер деп айтты сонда Муса оларға расында сендер надан қауымсыңдар деді содан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям сендер міндетті түрде өздеріңнен алдыңғы болғандардың жолына ілесесіңдер деді сонымен үшінші өте маңызды ереже дейді шейх хайтам осы ереженің шарқында. әрі ол әрі қарай өзінің түсіндірмесін былай деп жалғастырады автор яғни шейх мұхаммад ат тамими пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям соларға жіберілген адамдар өздерінің құлшылық ғибадаттарында әр түрлі болатын олар әр түрлі нәрселерге құлшылық ететін бұл ереже не үшін маңызды болып табылады өйткені алдыңғы екі шүбә күмәннан кейін яғни осыдан бұрынғы келтірілген екі жалған дәйектерден кейін олар үшіншісінде келтіреді олардың екі қамалы құлаған соң олар міндетті түрде өздерінің келесі күмәнін шүбәсін келтіріп иә көп құдайшылдар аллахтың раббылықтағы бір құдайшылығын мойындайтын иә олар да құлшылық объектілері арқылы шапағат дәнекерлік іздейтін мейлі осылай болсын бірақ бұл аяттар пұттарға табынатын мүшіректерге қатысты түсірілген бұл аяттар көп құдайшылдарға қатысты түсірілген ал біз пұттарға табынбаймыз ғой біз пұттарға емес біз салиқалы адамдардан әулиелерден пайғамбарлардан аллаһтың алдында біз үшін шапағатшы болуын сұраймыз ендеше пұтқа табынушы мүшіріктер туралы аяттарды қалайша салиқалы ізгі адамдарға пайғамбарларға періштелерге қатысты қолдануға болмақ дейді автор Аллах оны рахымына бөлесін осы үшінші ережесімен яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның кезіндегі көп құдайшыл мүшриктер кәпірлер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам оларға өз дағаватымен жүгінген көп құдайшылдардың барлығы пұтқа табынушылар емес еді дейді олардың салиқалы адамдарға пайғамбарларға елшілерге құлшылық ететіндер бар еді аса жоғары әрі пәк аллах олардың барлығын олардың ешқайсысын ерекшелемей кәпірлер мен көп құдайшылдар деп атады. Бұл Аллахтан басқа әлдебір нәрселерге құлшылық ететіндердің барлығына түгелімен қатысты олардың құлшылық ететін объектілері кім және не болуына қарамастан бұл туралы аса жоғары әрі пәк аллах өзінің қасиетті құранында тушрику бихи шайа» деді. Аллахқа ғана құлшылық етіңдер әрі оған ешкімді және еш нәрсені серік қоспаңдар деп айтады ән ниса сүресінің 36 алтыншы аятында бұл аяттағы шәй ән сөзі белгісіздік райында келген және бұл араб тілінде әлде бір нәрсе әлде бір сөз белгісіздік райында болып жалпы тыйым салу контекстінде келетін болса демек ол бүкіл нәрсені қамтитын және жалпы мағынада осы сөздің құрамына кіретін мағынасына кіретін барлық нәрсені қамтитынына нұсқайды яғни аллаһтан басқа еш нәрсеге және ешкімге құлшылық етпеңдер бұл құлшылық ету объектісі пайғамбар болсын ізгі салиқалы адам болсын жым болсын періште болсын тас болсын әруақ болсын кім болса ол болсын ешкімге және еш нәрсеге құлшылық етуге болмайды автор аллах оны рахымына бөлесін үшінші ереже ретінде құраннан осы жалған яғни көп құдайшылдардың жалған дәйектерін ой шүбәларын терске шығаратын барлық дәлелдерді келтірді аллах тағала мариямның ұлы аиса туралы келесі аятты келтіреді Яғни аллах тағала қиямет күні аиса пайғамбарынан уа мариямның ұлы аиса сен адамдарға мені және менің анамды аллахтан бөлек аллахпен қатар екі құдай етіп алыңдар деп айттың ба деп сұрайды яғни махаббатпен жақсы көрумен тағзыммен ұлықтаумен құлшылық етілетін объектілер ретінде ал деп айттың ба дейді Әрі, айса, оған Аллахтың сәлемі болсын оларға не деп жауап бергеніне қараңыздар

менің ішімдегіні білесін, ал мен сенікін білмеймін өйткені сен шынайы түрде көместерді толық білушісің дейді аллах исадан білмегендіктен емес аллах барлық нәрсені біледі және аллах аиса бұл нәрсеге адамдарды шақырмағанын да біледі бірақ бұл жердегі сұрақ аса жауап беріп және баршаның алдында өзінің осындай адасушылық сенімдерден аулақ екендігін куә келтіру үшін сұрақ қойылады аиса адамдарды өзіне және өзінің анасына құлшылық етуге шақырғандығынан бас тартады аса жоғары әрі пәк аллах міне осылайша аиса аллаһтың оған сәлемі болсын оның тек құл екендігін куә етуін талап етеді ал құлшылыққа деген құқық бұл көктер мен жерді жаратқан аса жоғары аллаһтың ерекше құқығы екендігін мойындап және осыған куә болуын қалайды мә Бақым, дейді айса мен оларға сен маған әмір еткеннен басқа еш нәрсе айтпадым мен оларға аллахқа менің раббыма және сендердің раббыларыңа құлшылық етіңдер деп айттым дейді бүгінгі күні қабірлерге барып пайғамбарларға салиқалы адамдарға әулиелерге аруақтарға, Дуға етіп шал бар, бар Олардың көпірлігінің және қоп көп құдайшылдығының дәлелі, аса жоғары Аллақтың өләіке ләзіне еді ғуына, ебітағуына ілә Раббихим әл өсиләті әйіхім әқрабу, өйіріжуына рахмәтіху, өйіқғафуына әзәбіх олардың сыйынғандарының өздері раббыларына қайсылары жақын боламыз деп құлшылық арқылы ізденеді әрі оның рахметінен үміт етіп азабынан қорқады дейді яғни осы көп құдайшылдар аллаһтан басқа дұға етіп жалбарынып жатқан әулиелері салиқалы адамдары олардың өздері аллаһқа жақындауды қалайды олардың өздері аллаһтың алдында мәртебелі болуын қалайды олардың өздері аллаһтың рақымына үміт етеді және оның жазасынан қорқады бұл салиқалы адамдар салиқалы адамдар әулейлер, ізгілер басқа да жаратылыстар сияқты өздері аллахқа мұқтаж сондықтан да аллаһ тағала иә әйюханнәсу әй адамдар сендердің барлығың аллахқа мұқташсындар. ал аллах бай мұңсыз мұқташсыз және мақтауылы дейді фатр сүресінің 15 бесінші аятында ал енді тастар мен ағаштарға құлшылық ететіндерге қарсы дәлел алла тағаланың сендер әл ләт пен әл ғуззаны көрмедіңдер ме және үшіншісі манатты бұл аятта ежелден келе жатқан арабтарда болған екі пут және манат деген жартас туралы сөз болып тұр солардың алдында көп құдайшылдар өздерінің рәсімдерін өткізетін оларға арнап өздерінің құрбандарын шалатын сондай ақ олардыға қарсы дәлел әбу уақит әллейсиден жеткізілген хадисте болып табылады біз бұл хадисті жоғарыда оқып өткен болатынбыз ендеше сол ерте замандағы көп құдайшылдардың бүгінгі заманның тастардан ағаштардан береке іздеп солардың алдында құрбандық шалатын және соларға әлде бір нәрселерді маталарды басқа нәрселерді ілетін бүгінгі заманның көп құдайшылдардан айырмашылығы не міне осы дәлелдер көп құдайшылдардың өздерінің салиқалы адамдарға әулиелерге әруақтарға құлшылық дұға етудегі тағы бір қамалын бұзады және олардың күмән шұбаларын жоққа теріске шығарады атубу